Тікелей эфирде басты жалықтар көрермен. Жолақы 150 теңгеге дейін қымбаттай. Қайда және қашан? Бұл туралы хабар барысында толығырақ тоқталамын. Ассаламу алейкум, студияда Саубек Айымбетов. Алдымен аңдатпа. 4 баласын 24 сағат бойы аштан қатырған безбүйрек ана біздің арнаға сұхбат берді. Мен тастаған жоқпын мен. Құндақтағы сәбейін суық үйде қамап кеткен келіншек аналық құқығынан айырыла ма? Шырылдаған сәбейлерді өлімнен арашалаған көршілеріне дейді. 20 миллион гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылады. Жалға бергенге де шектеу мәселесін көтеріп отырмыз. Жер телімдерінің қазіргі қожайындары қайтпек. Жаңа заң бойынша қара жерден құрғылатын азаматтар кім? Қазақ қыздары шетелдік жігіттерге неге ғұмар? Жоқ, қарсы емеспін, өзім бақытты болсам болды. Шықсан шық деп рұқсатын берді. Өзге ұлт азаматының құшағына құштар қара көздеріміз неге көбейді? Бүгде ұлт өкілінің етегінен ұстаған қыздар өкіне ме? Бүгін айтамыз. Экс-министр Қуандық Бишімбаевтың ағасы сот алдында жауап берді. Тергеушілердің пайымдауынша Сұлтан Нұрлыбек паралу барысында делдалдық қызмет көрсеткен. Ол 2 миллион көлеміндегі параны Бишімбаевқа жеткізбекші болған. Қомақты қаржы Қызылорда облысында әйнек зауытын салуға рұқсат алу үшін және фирмаға жасалу тиіс қамқорлығы үшін берілген. Оны тергеушілер Сұлтан Нұрлыбектің банктік есеп шотынан тауыпты. Бірақ күдікті ақша менікі дейді. 2002 жылдан бері жинапты. Сұлтан Шымкент қаласында тұрған, сонда бизнеспен айналысқан, жылжымайтын мүлікпен жер телімдерін алып сатыпты. Ираннан кілем тасыған, қалаларға трансформаторлар жеткізген. Жанар жағармай тапшылығы кезінде бензин саудалаған. Тіпті цемент бизнесінде де пайда тауып үлгеріпті. Сонымен қатар Шымкент қаласында сауда нүктелерін ұстапты. Әр түрлі коммерциялық ұйымдарда жоғары лауазымда қызметтерді атқарған. Мен сіздерге айтайын, 2012 жылы 2 миллионнан артық ақшам болған, бірақ нақты есебін айта алмаймын, себебі пайыздық үстемемен қарызға беретінмін. 15 жылдың ішінде іскерліктің сан түрін көрдім. Мен сатып алып, қайта жөнелтпеген мүлік қалмаған шығар. Дегенмен ол тағылған айыптарды өзінің туысқаны Қуандық Бишімбаев сияқты мойындаудан бас тартты. Еске сала кетейін, атышулы іс бойынша 23 адам тергеліп жатыр. Оның ішінде Бәйтерек холдингіне қарасты компаниялардың лауазымды басшылары да бар. Қылмыстық іс 250 томнан тұрады. Астанада қоғамдық көліктегі жол жүру ақысын 150 теңгеге дейін көтеру керек. Өйткен автобустарда жиналатын қаржы толығымен кәсіпорындарға жетпей жатыр. Оның үстіне кондукторларға айтылатын сын аз емес. Осы және басқа да себептерді алға тартқан автобус паркінің басшысы мәселені баға қымбаттату арқылы шешуге болады дейді. Неліктен Олжас Сайлаубекұлы жалғастырады. Астанада жолаушы тасымалымен айналысатын 9 кәсіпорын бар. Күнделікті мыңдап адам таситын автобустардан миллиондап табыс табады. Алайда оның біраз бөлігі автобус паркіне емес, кондукторлардың қалтасында кетіп жатқан көрінеді. Нақты қанша қаражат желінгенін бақылау мүмкін емес дейді автопарк басшылары. Сондықтан қолма-қол ақшамен емес, төлем картасын қолдануды жаппай енгізу қажет дейді. Қазірде жолаушылардың 30%-дай ғана карта пайдаланатын көрінеді. Если мы перейдем хотя бы на 90%. Тым құрғанда 90% жолаушы көлік картасы қолданатын болса, кондукторлар санын қысқартуға мүмкіндік туады. Оларға қатысты соңғы кезде өте көп сын айтылып жатыр. Билет бермейді, дөрек сөйлейді. Оның үстіне барлық табыс ашық түрде жарияланады. Салық органдары автопарк ішінде заңсыз қаржы айналымының жоғына көз жеткізеді. Карта арқылы төлем жасауға көпшілік асықпай жатқаны байқалады. Сондықтан Бауыржан Тілеубергенов қолма-қол ақша беретіндер үшін жол ақысын 60 теңгеге қымбаттату керек деп отыр. Ал карта арқылы жүретін төлем өзгермеуі қажет дейді. Ұсынысы туралы жолаушылардан сұрап көрген едік. Сырттан келем кете, маған, конечно, выгодно наличка төліп кеткені. Но 150 это қымбат келіп кеткенге. Бір мұны базарға келіп кеткенге 300 кетеді. Қастағы бір жерге барсам, тағы 150-ден 300 кетеді. Но карточка там суточный, двухсуточныйлар болмайды ғой. А мы думали, это шутка. Да? Да. Буквально сегодня услышали, подумали, что это шутят. Мы против. Төлем картасын қолдану ыңғайлы екенін жолаушылар білет, бірақ одан екі шығын келіп жатқанын көріп бас тартып жүрекен. Өйткені төлем қабылдайтын валидатор құрылғылары жиі істен шығып тұратын көрінеді.
Я считаю, это неправильно. Меніңше бұл дұрыс емес. Өйткені мен отырған автобустарда карта қабылдайтын терминалдар үнемі жұмыс істемей тұратын. Қолма-қол ақша төлеуге мәжбүр боласың. Ал онысы қымбатырақ болса, мен не үшін артық төлеуім керек? Жолақыны қымбаттату туралы шешім мәслихат арқылы әкімдікпен қабылданады. Депутаттар да шенеуніктер де ресми ұсыныс хат алмаған көрінеді. Тек бұқаралық ақпарат құралдары арқылы ғана естідік дейді. Жол жүру құны бүгін ертең көтеріледі деген әңгіме жүріп жатқан жоқ. Әзірге бұл тек ұсыныс деңгейінде ғана. Бұған әлі біраз дайындық шаралары қажет сияқты. Себебі кейбір автобустарда әлі де карта қабылдайтын терминалдардың жоқ екенін байқауға болады. Олжас Сайлаубекұлы, Бейбіт Сұлтанбек, басты жаңалықтар, Астана. Тәуелсіздігімізді алғалы 25 жылдан астам уақыт өтсе де, елімізде атауы қазақшаланбаған бірқатар ауыл аудандар бар. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысының 4 бірдей ауданы әлі күнге дейін орысша аталады. Бұл аздай Шемонаиха аудандағы 11, Глубокаядағы 17, ал Бородулихадағы 18 ауылдық округ түгел орыс тілінде. Дегенмен алдағы 1-2 жылда олардың аты қазақшалануы мүмкін. Бұл туралы бүгін журналистер алдында облыс әкімі Даниал Ахмет мәлімдеді. Оның айтуынша, елді мекендер атауының осы күнге дейін өзгермеуі онда тұратын өзге ұлт өкілдерінің көптігімен байланысты. Ұлттық мәселесі үлкен мәселе. Мына Шемонаиха ауданында 20% қазақ халқы, 80% басқа халқы. Сол себептен біз асықпай жұмыс істеуіміз керек. Қалай да болса да оны істеу керек. Алайда аймақ басшысының қазақи атауларға деген ұстанымын түбегейлі теріске шығаруға болмайды. Әкім қыркүйекте Семейге жасаған сапары кезінде қоғамдық кеңес мүшесі Николай Исаевқа шаһар атауын дұрыс айту бойынша қатаң ескерту жасаған еді. Вы скажите, пожалуйста, вы где живете? В Балате живу. Вы в Семее живете. Это важная вещь. Вы в городе Семее живете. И не забывайте, пожалуйста, вы живете в городе Семее. Это важно. Ақтөбеде отбасында озбырлық көріп күйеуінен таяқ жеген әйелдерді орналастыру үшін ашылған орталық ақыры футболшылардың жатақханасына айналды. Кезінде атқарушы билік мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жұмыс істейтін дағдарыс орталығының мақтауын асырған еді. Тіпті облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың өзі ашылуына қатысты. Талай Астанадан келген қонақтарға да көрсетті. Алайда жеме-жемге келгенде орталық билікке керек болмай қалды. Себебі тараптар бағаға қатысты мәселеде ымыраға келе алмаған. Осылайша тұрмыста зәбір көрген әйелдерге арналған орталық ашылмай жатып жабылды да қалды. Оның рахатын қазір Ақтөбе футбол клубы көріп жатыр. Бірақ қаншаға жалғалып отырғандығы жөнде клубтың бас директоры тексермеді. Если раньше им предоставлял... Бұрын клубқа келген легионер ойыншыларға, жаттықтырушыларға пәтер тауып беретінбіз. Биыл жалға алып беретін болдық. Егер тауып берген баспана ұнамаса, олар өз қаражатына жалдай алады. Бағасы дейсіз бе? Енді ол сома туралы менің қолымда еш ақпарат жоқ. Дайын емеспін айтуға. Жатақханада футбол клубының мини-футбол ойыншылары, жаттықтырушылар тұрады. Арасында легионерлер де бар. Бас аяғы 40 шақты адам паналамақ, дегенмен орталықтың қожайындары бұл кеткен шығынды ақтамайды деп отыр. Себебі қараусыз жатқан ғимаратты жөндеп, қалпына келтіруге, жарақтандыруға 200 миллион астам теңгесін жұмсаған. Ал дағдарыс орталығы ашылды дегенде естіп, көмек сұрап хабарласқан қыз-келіншектер көп болған. Алматы облысында жалғызбасты ана 4 бірдей баласын бір тәулікке үйіне қамап кеткен. Алды 7-де болса, кішісі тіпті емшектегі нәресте екен. Сәбилердің тоқтаусыз шырылдап жылаған көршісі естімесе, аштық пен суықтан қыршыннан қиылар еді дейді. Қазір 4 бүлдіршін ауруханада жатыр, ал қамқоршылар 26 жастағы келіншекті аналық құқықтан айырмай тынбаймыз деп отыр. Тілшіміз Гүлназия Мерханқызы Есік қаласына арнайы барып, балаларын қараусыз қалдырған әйелді іздеп тапты. Тілші тарқатсын. Мен есікті ашып қарасам, мына жерде асылып жылап тұр екен. Кішкентай емізі өлуші. Кішкентай, ең кішкентай. Сосын бұтына тышық қойыпты уже. Сөйтіп, біреу мына жерде жатыр екен. Бірінен соң бірі тоқтаусыз жылаған балаларды тапқан кісі осы. Әуелгіде анасы уат алмай жатыр деп ойлап келген көршісі, жайраған баспананың ішінде әбден қорыққан бүлдіршіндерді көріп, өзім шошыдым дейді. Кір қожалақ, бұттары бұлғанған үшеуі жалғыз жүр екен. Бірден өз үйіне апарып тамақ берген, шомылдырған. Кейін үлкені тағы бір сіңілісінің де сол пәтерде ұйықтап жатқанын айтыпты. Әйе, тоңып қалған ана қыз деген ойша көп көмбек болып кеткен аяқтары деген. Ана сүйген сүйтіп жатып қалған ғой. Ол бір рет сүймеген негізі, сүйіп жата берген да штанына. Көп көмбек ыстық суға не қылып,
екеуінде шомылдырдым. Үстер алас енді киімдері. Киімін келдім, табалманым киімін. Сөйтіп базар сатушысы өз үйіндегі жаңа киімдерді кигізіп, көршісін бір түн күткен. Келмеген соң жергілікті әкімдікке хабарласыпты. Мемлекеттік қорғаушылар балаларды бірден ауруханаға жеткізгендерін айтады. Аяқ басар жері жоқ баспанадан бүлдіршіндердің құжаттарын таппапты. Тек көшірмелері бар дейді. Оның өзінде ешқайсында әкелері көрсетілмеген. Енді біздің арғы әрекетіміз бұл балаларға туу туралы куәліктің түп нұсқасын жасату болып тұр. Одан кейін анасын арғарай атана құқынан айыру болып тұр. Балалардың себебі әкесі жоқ, заң жүзінде әкелікті анықталмаған. Әйелдің айтуыны бойынша бұл төрт бала төрт әкеден дейді. Деп сұртынан көренші бала жауымды өтті. Ал төрт баланы төрт еркектен тапқан келіншек осы. Есімі Ботагөз. Ботадай боздаса да балаларын енді көруі екі талай. Тіпті ішке кіргізбеді дәрігерлер. Өткені 26 жастағы елдің кішісі әлі емшекте. Жүрегін ауыртпайық деп отыр. Кеше таңертең кеткеннен үйіне бүгін оралған. Ананың тұрақты жұмысы да қолында, құжаты да жоқ. Дүкеннен қарызға тамақ алып кепілдікке қойыпты. Балаларды қараусыз бір тәулікке қалдыруға мәжбүр болдым деп. Шыларман күйде. Мен тастаған жоқпын мен. Мен пособиеме барған үйде отын көмір жоқ болған еге мен бардым. Үйге отын көмір продукт әкелейін деп. Сол қайта алмады мен жолыма ақша таппадым мен. Ешкімің жоқ па сіздің? Болған мен ешкім маған көмектеспейді. Төрт бала ауруханаға жеткенде қараусыз жүргені білініп тұрды дейді дәрігерлер. Бірақ денсаулықтарында ешқандай кінәрат жоқ дейді. Алайда бұл ауруханада қаншалықты тұрақтайтыны тағы белгісіз өйткені үкімет қарамағына өткізуге мемлекеттік қызметкерлер оларға құжат рәсімдеп жатыр. Гүлназия Мерханқызы, Асхат Мұқан, басты жаңалықтар Алматы облысынан. Жалғастырамыз. Шетелдік азаматтарға және оларға тұрмысқа шыққан қыз келіншектерге жер берілмейді. Қоғамдық резонанс тудырған жер дауынан кейін әзірленген заң жобасы мәжілістің бірінші оқылымында мақұлданды. Ауыл шаруашылығына арналған жерлер нақты кімдерге жалға берілмек? Ел азаматтары қарсы шыққан жер кодексіне қандай өзгертулер енгізілген? Тілші репортажында кеңірек. Қазақтың жер шетелдіктерге сатылады деп қоғам жан ұшыра дүрлігіп, оның соңы былтыр жер-жерде осындай митингтерге ұласқан еді. Ел азаматтары жерді қазақстандықтарға сату және шетелдіктерге жалға беру мерзімін ұзартуға қарсылық танытқан болатын. Бұл дауға президенттің өзі кірісіп, кейіннен жер кодексіндегі өзгерістердің күшіне енуіне мораторий жариялап, жұртты сабырға шақырды. Халыққа ұнамайтын заңы керек жоқ бізге. Бірақ та түсіндіру керек. Оны алып тастағаннан кейін ауыл шаруашылығына қандай мүшкілдік болатын. Осыдан соң жер реформасы жөнінде комиссия құрылып, азаматтардың ұсыныстары тыңдалды. Бүгін мәжілісте қаралған құжат осы заң жобасының қорытындысы десек те болады. Онда әуелі шетелдіктерге Қазақстанның шетелдіктермен некеде тұрған азаматтарына жер беруге тыйым салынатын тайға таңба басқандай етіп жазылған. Одан бөлек үлкен көлемде егістіктер бір қолға берілмейді. Өйткені өздеріңіз білесіздер, мынау ірі әсіресе солтүстік өңірлердегі ірі бидай өндіретін немесе дәнді дақылдармен айналысатын жаңа компанияларда бірнеше жаңағы сол жүздеген мың гектар жерлердің мысалы бір қолда екендігі белгілі. Сондықтан да осының бәрін ескере отырып жалға берген кезде де шектік мөлшерді қазір енгізуді ол осы заң жобасында қаралып отыр. Тағы бір өзгеріс жайылымдарға байланысты. Өйткені жер дауына байланысты шеруде шаруалардың көтерген мәселесі де осы болатын. Арнамызға шағымданған тұрғындар да айдың күннің аманында жайылымнан айырылып қалып жатқанын айтып ашынған еді. Асыл малдың жайылауын енді қазық не бермейді халыққа? Ойласпай ма адамменен? Мәлі бізде адам орны көрмеген болса оны айтсын. Жаңа заңда жайылымдық жерлерді жеке және заңды тұлғаларға жалға беруге тыйым салынған. Ал егін егіп мал басын көбейтемін деген кез келген адамға жер жалға берілмек. Дегенмен үміткерлерге нақты талаптар қойылған. Өйткені елімізде жылдар бойы мал таптап тастағандықтан шөпте шықпай тозып кеткен жерлер көп. Қазір жасыратын жоқ. Көптеген жер өзінің саналы мақсаты бойынша пайдаланбай жатыр елімізде. Соның кесірінен еліміз ауыл шаруашылығы өнімінің едәуір көлемін ойдағыдай ала алмай отыр. Сондықтан осы заң жобасымен ұсынылып отырған тұрақты түрде мониторинг жүргізу арқылы ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлердің ұтымды пайдалануы мен жер пайдаланушылардың жерлерді пайдалану жөніндегі міндеттемелерді орындауын бақылауды күшейту бұл өте маңызды.
Ал кімге қанша жер берілетін жергілікті әкімдіктер шешет. Жалпы қазір елімізде ауыл шаруашылығына арналған 102 миллион гектар жер бар екен. Оның 1,5 миллионға жуығын жеке компаниялар сатып алған. Әзірге үкімет 20 миллион гектар жерде мемлекет қажеттілігі үшін тәркілеп алмаққа, ал оның қожайындарына өтемақы төленеді. Нұркен Қалижанұлы, Айтжан Отызбаев, басты жаңалықтар, Астана. Сақтықта қорлық жоқ. Шымкентте 200-ден астам тұрғын үй бір күнде жермен жексен болуы мүмкін. Шаһардағы су және кәріз құбырларының үстіне осыншама баспана салынып кеткен. Тереңдігі 1,5 метрде жатқан алып құбыр жарылатын болса, онда оның үстінде отырған адамдар аман қалуы екіталай. Аймақтағы тілшіміз Пернебек Бірәлбек тұрғындармен тілдесіп қайтты. Ел арасында пахтакор атанып кеткен шағын ауданда 200-ден астам тұрғын үй мына секілді үлкен құбырдың үстіне салынып кеткен. Үлкен қысыммен су ағып жатқан құбырда осыдан жарты ғасыр бұрын салынған. Егер бұл жазатайым жарылып кететін болса, үстіне салынған тұрғын үйлер әп-сәтте күл талқан шығуы мүмкін. Ал құбырдың үстінде отырған отбасылар өз бастарын қатерге тігіп жүрген жақсы біледі. Бірақ амал жоқ. Өйткені кезінде тұрғын үй салуға әкімдіктің өзі рұқсат берген. Мен ол жағын білмеймін дұрыс. Алдында жоқ еді ғой мынандай жаңағы документті бірінші дайындап, қазір шықты ғой енді. Водоканалдан разрешение алып, кейін барып салады деген. Дәл қазір Шымкенттегі Абай, Еңбекші және Қаратау аудандарында жалпы саны 1000-нан астам нысан алып құбырдың үстінде тұр. Олардың 200-дейі жеке тұрғын үйлер болса, қалғаны заңды тұлғалардың меншігі екен. Данияр Қожаев жер телімін осыдан 8 жыл бұрын сатып алыпты. Барлық құжатын рәсімдеп тұрғын үй салған, бірақ үйдің ауласынан үлкен су құбыры өткенін кейін білген. Енді су арнасымен соттасып жүр. Міне үйім тұр, бұзбаймын, жан жаққа кетпеймін, мен осы үйде қалам болды. Тұлпар көшесінде Данияр секілді 13 отбасы тұрады. Барлығы құбырға жақын орналасқан. Сондықтан оларды су арнасы сотқа берген. Нәтижесінде тұрғын үйлердің кейбірі бұзылуы тиіс. Бірақ сот шешімі қашан және қалай орындалатыны әзірге белгісіз. Будем требовать сноса. Біз құбыр үстіне салынған барлық нысанның бұзылуын талап етеміз. Бұл талап кейбір жеке азаматтарға материалдық шығын келтірер, бірақ адам өміріне атысты қарауға болмайды. Сондықтан жазатайым жағдайдың алдын алу үшін атқарылып жатыр. Дегенмен қауіпті аймақта біле тұра кейбір азаматтар баспана салуға кіріскен. Қолдарында ескерту қағаз болғанмен іргетасы қалап жатыр. Канализационный коллектор диаметром 2000 проходит вот здесь. Вот построен с грубейшими нарушениями. Санитарную зону, охранную зону нарушает. Шлакоблочное ограждение, строение. Бұл аймақтың жер телімі кезінде Сайрам ауданының меншігінде болған. Сол уақытта жергілікті билік учаскелерді санитарлық аймаққа қарамастан тұрғын үй салу үшін жеке адамдарға бөліп берген. Кейіннен Шымкенттің аумағы кеңейтілген тұста бұл жердің барлығы қалаға өтті. Енді міне аудан атқамінерлерінің немқұрайдылығының зардабын тұрғындар тартып отыр. Бұл енді шешілу жолы су таратушы мекеме сотпен ұтып алған жағдайда және сол аумаққа арнайы комиссия құрылатын болады. Сол комиссия зерттеу нәтижелерінің негізінде өтемақы ұсынылуы мүмкін. Ол арнайы комиссияның зерттеу жұмыстары нәтижесі негізінде анықталатын болады. Естеріңізде болса, осыдан бір жыл бұрын оңтүстік шағын ауданда үлкен кәріз құбыры жарылып, төтенше жағдай жарияланған еді. Бірқатар отбасы қауіпсіз жерге уақытша орналастырылған болатын. Ізінше қала билігі осындай жағдай тағы қайталанбас үшін санитарлық аймақтағы адамдарды басқа жерге көшіреміз деген бастама көтерген. Кейіннен бұл бастама аяқсыз қалды. Пернебек Бірәлбек, Еркін Оразбаев, Шымкенттен. Жолды кесіп өтемін деп жазым болды. 37 жастағы ер адамды көлік қағып, есін жимастан оқиға орында жан тапсырды. Толығырақ жүзінек топтамасында Әсел Арыстанбекова жалғастырады. Кешір, құрметті көрермен, жолға атып шыққан адамды көре сала жүргізуші тежегішті басқанымен көлігі 30 метр жүріп барып әрең тоқтаған. Толығырақ сәлден соң. Павлодар облысында 23 жастағы жігіт 81-дегі кейуананы зорлап тастады. Жұрттың төбе шашын тік тұрғызған сұмдық оқиға Өспен ауданына қарасты Қозыкеткен ауылында болған. Ал полицейлер күдіктіні көп ұзамай қолға түсірді. Сезікті тергеу және сот талқылау барысында ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылғанмен жазасы қалмады. Процесс барысында қаскүнемнің кінәсі толық дәлелденіп, сот оны 4 жылға бас бостандығынан айырды. Сондай-ақ ол жәбір көрген тарапқа 500 мың теңге көлемінде моральдық өтемақы төлеуге міндеттелді. Қарт кісіге қиянат жасаған қаскөй үйленбеген екен. Ережені елемеген жаяу жүргінші көліктің астында қалып қаза тапты. Жол апаты Алматыдағы базарлардың бірінің маңында болған.
Куәгерлердің айтуынша, екі ер адам көшені бөліп тұрған бетон бөгеттен секіріп өтіп, арғы бетке өтуге тырысқан. Сол сәтте олардың бірін көлік басып кетіп, ол оқиға орнында жан тапсырды. Тексеру кезінде марқұмның 1980 жылы туғаны және базарлардың бірінде күзетші болып істеген анықталды. Полицейлер қайғылы оқиғаның мән-жайын тергеп жатыр. Қызылордада жеңіл көлік жеруге соғылып, қабырғасын қиратып тастады. Оқыс оқиға салдарынан өз бөлмесінде алаңсыз ұйықтап жатқан 22 жастағы жігіт зардап шекті. Құлаған кірпіштер басына түсіп, есінен танып қалған. Туыстары оны үйінде асынан әрең дегенде шығарып алыпты. Үйдің иелері басында не болғанын түсінбей қалдық дейді. Газ жарылды ма деп сыртқа шыққанда тас талқан шыққан қабырғалардың жанында тұрған машинаны көріпті. Ал рөлде бойжеткен болыпты. Алайда оның өзі де не туыстары да материалдық шығынды өте бермек тұрмақ, кешірімде сұрамаған. Басшамы бір көлік соққып, басыма кірпіштеп, кірпіштің астында қалып қойдым. Сол сәтте көрген тәтелерім көмектесіп, жаңағы завалдың астынан алып шығып, көмек көрсетіп, неғылда талып қалған екен, талғаннан кейін оятып алып, скорилар кеп көмек көрсетті. Одан кейін ешкім мені сұрап келмеді де. Осы Қызылордада құрылыс материалдарын сататын базарда контейнер отқа оранып, тілсіз жау 17 жастағы жігіттің өмірін қиып кетті. Бұдан бөлек тағы бір ер адам зардап шегіп, ауруханаға түсті. Дәрігерлер оның денсаулығына төніп тұрған қауіп жоқ дейді. Қызыл жалын түнгі 3-тер шамасында тұтанған. Суыт хабар түскен бойда өрт сөндірушілер оқиға орнына аттанған. Алайда олар келгенше өрт 36 шаршы метр аумақты шарпып үлгеріпті. Оттауыздықтауға мамандар контейнерлердің ішінен 17-дегі жігіттің денесін тапқан. Қазір өрттің қалай тұтанғаны анықталып жатыр. Астанадағы Лазурный квартал тұрғын үй кешенінде өрт болып, екі бала құрбан бола жаздады. Сәтін салғанда өрт сөндірушілер 10-шы қабаттағы тілсіз жауды лезде сөндіріп, пәтерден 12 жастағы қыз бала мен 2 жастағы ұлды қауіпсіз жерге шығарып үлгерген. Оқыс оқиға болған сәтте олар үйде бір өздері болыпты. Төтеншеліктердің мәліметінше аналары өрт ауыздықталған кезде келген. Отағасы болса ауруханада жатыр екен. Ал 112 пультіне қызыл жалын жайлы хабар таңғы 10-дар шамасында түскен. Оны өшіруге 16 адам мен 4 техника жұмылдырылды. Өрт шалған аумақ 18 шаршы метр. Пәтердің жатын бөлмесінде киім кешек жанған. Мамандар оның қалай тұтанғанын анықтап жатыр. Жамбыл облысында қызыл кітапқа енгізілген құстарда улаған біркен араб әмірліктерінің азаматы жазаға тартылды. Сот үкімімен ер адамға 500 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 1 миллион 135 мың теңгеге жуығы айыппұл салынып, Toyota Land Cruiser көлігі тәркіленді. Также было выявлено хищная ловчая птица в количестве. Пока одна штука. Сокол балабан. Пока второго ловим. Вот, граждане. Мамандар Сарысу ауданында Toyota және Nissan көліктерімен жүрген күдіктілерді байқаған. Тексеру барысында олардың 4-теуі біркен араб әмірліктерінің азаматтары, ал 2-теуі оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары екені анықталған. Ал машиналарды қараған кезде бір сұңқар, бір безгелдек, екі қара бауыр мен екі қоян табылған. Сот шешімімен шетелдіктер өз елдеріне депортацияланды. Браконьерлерден мемлекет қазынасына 3 миллион 664 мың теңгеден астам шығын өндіріліп алынды. Заңсыз еңбек мигранттары әшкереленді. Астананың көші-қон полициясы асфальт төсейтін компанияда жұмыс істеген Өзбекстан мен Әзербайжанның азаматтарын ұстады. Еш жерінде ме бірақ? Жұмыс жерінен мені бізді жіберген жоқ дейді. Паспортымыз сол жерде алып қойды дейді. Жұмыс істеген жерінен. Тергеу барысында олардың сот үкімімен еліміз аумағынан шығарылуы керектігі анықталған. Алайда мигранттардың жалдаған Қазақстан азаматтары құжаттарын бермей қойыпты. Полицейлердің мәліметінше, республикамызда заңсыз жүрген шетелдіктер негізінен ірі құрылыс компанияларында, қоғамдық тамақтандыру орындарында аспазшы, даяшы, сондай-ақ ас үй қызметкерлері болып жұмыс істеген. Бұдан бөлек тәртіп сақшылары өзінің наубайханасында шетелдік жұмыс күшін пайдаланған ер адамды анықтады. Это житель столицы.
Астана тұрғыны мигранттарды өзінің наубайханасында заңсыз жұмыс еткен. Қазір таңда оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа жіберілді және 80 сағатқа қоғамдық жұмысқа тартылады. Ал ол жалдаған жұмысшылар елден шығарылмақ. Мендегі бар ақпарат осы. Асылбек, сөз тізгін өзіңде. Рахмет, Әсел. Бұл басты жаңалықтар, әрі қарай көретіндеріңіз. Ақтөбеде зейнет жасындағы дәрігерлер неге көп? Ешқандай мағанда сұрақ қойған жоқ. Кететін кетесің бе, кетпейсің бе? Мен де кетем деп айтқан жоқ. Жас мамандарға неге жұмыс жоқ? Әлде самайын ақшалған абзал жандар орындарын босатқысы келмей ме? Әлия Назарбаева жаңа қызметке жайғасты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың кенже қызы енді қай салада қызмет етпек? Сәлден соң толығырақ. Бұл басты жаңалықтар, хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбенің денсаулық сақтау басқармасы зейнеткерлікке шыққан мамандардан айырылғысы келмейді. Бүгінде емдеу мекемелерінде 200-ден астам зейнет жасындағылар еңбек етіп жатыр. Сонда оған не себеп? Маман тапшылығы ма, әлде самайын ақшалған дәрігерлер жылы орнын суытқысы келмей ме? Ақбаян Сұлтанмұратова анықтап көрді. Ақтөбеде Ақжелен Оразованы танымайтын атана кем деген. Өткені 42 жылдық еңбек тәжірибесінде ол облыстық балалар ауруханасында жұмыс істеген. Ұзақ жылдар бойы облыстың бас педиатр қызметінде болды. Қазірде тыным жоқ. 64 жастағы ардагер қалалық емханалардың бірінде жұмыс істейді. Штаттағы дәрігер 8 сағаттық жұмысты қиынсынбайды. Ешқандай мағанда сұрақ қойған жоқ. Кететін кетесің бе, кетпейсің бе? Мен де кетем деп айтқан жоқпын. Қазір мына келінім кішкене баламен отыр. Сондықтан сол балам кішкенен алып келінім жұмысқа шығатын болса, сол кезде енді өзімнің нағыз функциям, әжелік функциямды орындаймын шығар деп өзім ойлаймын. Зейнетке шықса да мамандармен үзеңгілес еңбектеніп жүргендер жетеді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының деректерінде ұзын саны 200 деп көрсетілген. Шенеуніктер ардагер мамандардың арылуға асықпайтындықтарын мамандардың жетіспеушілігінен емес, керісінше жастарға үлгі болсын, тәжірибесімен бөлісін деп ұстап отырғандарын айтты. А бізде орын бар ғой, неге бермеске? Оның әлі тәжірибесі болса, зейнеткерлік жастағы біздің жұмыс жасап жүрген ардагерлеріміздің саны 200-ге жуық біздің ардагерлеріміз бар. Әлі олар еңкейіп қалған жаста емес, тәжірибесі мол, денсаулықтары мықты. Сондықтан жас ұрпаққа ұлағатты ұстаз ретінде тәжірибесін беруге мол мүмкіндіктер бар. Облыста 11 мыңнан астам медицина қызметкері болса, соның 4 мыңы дәрігерлер. Олардың дені батыстағы ең ірі медициналық оқу ордасының бірі саналатын Марат Оспанов атындағы медицина университетінде білім алған. Алайда соңғы жылдары жас мамандар еңбек жолын қатардағы медицина қызметкері болудан бастауды құп көре бермейді. Көп жағдайда жастар өкінішке орай лауазымы жоғары, билігі жоғары, ақшасы көп, сондай орынға тек томпета қалғысы келеді. Кез келген абыройдың еңбекпен келетін, еңбек түбі зейнет екенін қазіргі жастар сол түсінсе деген ниеттемін. Мамандардан таршылық көрмесі үшін қазір жыл сайын 10 резидентті оқытуға облыстық бюджет қаражат бөліп отыр. Оған бірінші кезекте акушер-гинеколог, педиатр, анестезиолог, кардиохирург секілді қат мамандарды оқытып жатыр. Жалпы облыстың дәрігерлермен қамтылуы 10 мың тұрғынға шаққанда 42 медицина қызметкерінен келеді екен. Ақбай Сұлтанмұрат, Марат Ақажанов, Еуразия бірінші арнасы, Ақтөбеден. Ал Қарағандыда зейнеттік жасқа жетсе де еңбек демалысына шыға алмай жүрген ұстаздар көбейді. Себебі олардың орнын басатын жас мамандар жоқ. Елімізде жылдан жылға мұғалімдер тапшылығы байқалуда. Мысалға, бір ғана Қарағанды облысында 600 педагог жетіспейді екен. Осыдан 5 жыл бұрын мұғалім тапшылығы шалғайдағы ауылдарда байқалатын. Қала мектептерінде бос орын болмайтын. Қазір керісінше іздеп таппай жатыр. Мысалға, 78-ші орта мектепте еңбектен, физика мен шет тілінен өзге пән мұғалімдері сабақ беруде. Ал химия және дене шынықтырудан сабақ беретін ұстаздар зейнетке шыға алмай жүр. Менің ойымша жалақы мөлшері жастардың сұранысына сай келмейді. Жас мамандардың ақшасы өте аз, әрі мұғалім мамандығының абыройы да түсіп кетті. Ешкім қызықпайды. Дегенмен де біздің түлектер кейін ұстаз болып қайта оралады деген үмітіміз бар. Мысалға, мектепте 25 мыңға жұмыс істейтін қызметкерлер де бар. Ол іс қағаздар хатшысы. Бастауыш сынып мұғалімдерінің айлығы бұдан сәл жоғары – 40 мың теңге. Ал шет тілінен сабақ беретіні жас мамандарға 60 мың теңгеден төленеді.
Я бы не сказал, что... Мен мұны жалақының аздығымен байланыстырмас едім. Олардың еңбек ақысы жасаған жұмысы мен өткен курстарына, тәжірибесіне қарай өседі. Біздің арамызда 100 мыңға дейін табатын мұғалімдер бар. Надежда Гузеева қос мектепте бірнеше жылы еңбек етіп жүрген ұстаздардың бірі. Мұнда онда 7 зейнеткер бар. Білім басқармасы маман тапшылығын осылайша шешуге мәжбүр. Жалпы жыл басында 100-ден аса бос жұмыс орны болған. Әсіресе химия, физика, математика және бастауыш сынып мұғалімдері жетіспеген. Ернұр Нұрғали, Айман Сағаттай, басты жаңалықтар. Бүгін алашұрты қазақ әдебиетінің классигі, балалар әдебиетінің атасы саналатын Мұзафар Әлімбаевты ақтық сапарға шығарып салды. Абыз ақсақалмен қоштасу Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрында өтті. Қазақ әдебиеті мен балалар әдебиетіне сүбелі үлес қосып, классик жазушы деген мәртебеге ие болған Мұзафар Әлімбаевпен қоштасуға келген жұрттың қарасы көп болды. Қазақ әдебиетіне өткен ғасырдың 50-ші жылдары қосылып, әдебиет айдында өзінің өшпес ізін қалдырған шайырмен қалың оқырман қимастықпен қоштасты. Құдайдан біткен қасиетіне адал адам, үлкен қайраткер тұлға өмірден өтіп отыр. Кешегі алыптардың жалғасы, кейінгі Тұманбай Молдағалиев, Қадыр Мырзалиев, Сағи Жиенбаев секілді інілерді аға бола білген, екі ортада көпір бола жүріп, одан кейінгі біздің буынға да, одан кейінгі жастарға да қазақтың әдебиетіне ересен еңбек еткен тұлға өмірден өтіп бара жатыр. 95 жасқа қараған шағында өмірден озған Мұзафар Әлімбаев 1923 жылы Керекудің Маралды өңірінде дүниеге келген. Бір қыста ауылдағы барлық кітапты тауысқан Зерегүлдің тырнақалды туындысы 15 жасында Павлодар облыстық Қызылту газетінде жарық көрді. 18 жасында соғысқа аттанып, туындылары майдандық басылымдарда жарық көрген. Майданнан аман-есен оралып, Пионер журналы мен Қазақ әдебиеті газеттерінде еңбек етті. Кезінде өзі Балдырған балалар әдебиетінің басты кітабы, балалар жазушыларының ұстаханасы деп баға берген журналдың бас редакторы болып тағайындалды. Саналы ғұмырын қазақ балаларын тәрбиелеуге арнап, осы басылымда 28 жыл, 3 ай, 15 күн басқарды. Өздері жас жігіттер қасына бедеу соғып қойыпты, Қадыр Мырзалиевті, Жақан Сымақовты, Әнеубек Дүйсенбиевті, Османхан Әубәкіровті, Сұлтан Халид деген жігіттерді алып, сол алғашқы нөмірінен бастап, Балдырған журналын айтар болсақ, ұзағын дүрілдеткен ғой. Балдырған журналының тиражы біраз уақыттан кейін 300-400 мыңға дейін жеткен уақыты болған екен. Мұзағаңның балалар әдебиетіне сіңірген еңбек үшін мемлекеттік сыйлық берілді. Ақынның «Қарағанды жырлары» атты алғашқы кітабы 1952 жылы жарық көрсе, саналы ғұмырында 70-ден астам кітапты өмірге келді. Сонымен қатар шығармалар әлемнің 40-қа жуық тіліне аударылып, әлем классиктерінің туындыларын қазақ тіліне аударды. Әдебиеттің барлық жанрына қалам тербеген жазушы 600-ден астам әнге сөз жазған. Мұзағаң қазақ бар кезде, қазақтың тілі, қазақтың сөзі бар кезде еш уақыт ұмытылмайды. Өйткені сол қазақтың тіліне қызмет еткен азамат болатын. Қазақтың сөзін одан әрі жандандырып, одан әрі көркемдеткен азамат болатын. Ол тек қана ақын емес еді, ол тек қана жазушы емес еді, ол тұлға болатын. Ол қазақтың даналығын, қазақтың шешендігін, қазақтың сөз құдіретін одан әрі алып кеткен үлкен бір тұлғасы болатын. Шығармаларын сүйіп оқитын оқырмандары Мұзағаң деп ерекше қастерлеген ақынның өзі кеткенімен артында қалдырған бір керуенге жүк болар мол мұрасы әлі талай ұрпаққа рухани азық болатыны сөзсіз. Марқұмның денесі талай алыптардың сүйегі жатқан Кеңсай зиратына жерленді. Ұлан Тәліпбай, Максим Шулепов, Алматыдан. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Беларусь еліне ресми сапармен барды. Әуежайдан президентті Беларусияның вице-премьері қарсы алды. Кейін елбасы тәуелсіздік сарайында әріптесі Александр Лукашенкомен қол алысты. Биыл екі ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 25 жыл толған. Саяси ұстаным көзқарастарында да ешқандай қарама-қайшылық болған емес. Керісінше мүдделері ортақ. Қазақстан президентінің сапарына дайындалған қаланың атмосферасынан мұны анық аңғаруға болады. Сапар барысында елбасы бірнеше маңызды шараларға қатыспақ. Бүгін екі ел арасында кәсіпкерлерді біріктірген форум, ал ертең ұжымдық қауіпсіздік ұйымының жиын өтпек. Айта кетейін, Беларусия елімізбен шекаралас болмаса да, арадағы алыс-беріс көлемі аз емес. Тауар айналымы былтырғымен салыстырғанда 10 миллион долларға өсіп, 375 миллион долларға жеткен.
Әлия Назарбаева еліміздегі экологиялық ұйымдар қауымдастығын басқарады. Бүгін Астанада аталмыш ұйымның ресми таныстырылымы өтті. Қор экология мәселесімен де айналысады. Бірлестіктің қамқоршылық кеңесіне мүшелік ететіндер арасында жасыл экономика бойынша Нобель сыйлығының лауреаты Рая Квон Чунг бар. Еліміздегі ондаған үкіметтік ұйымдар жаңа қауымдастыққа қосылуға ниет білдіріп үлгерген. Қазақстанда мұндай ұйымдар саны 400-ге жетіп жығылады. Қауымдастықты құрылтайшылар қаржыландыратын болады. Бізге қоғамдағы экологиялық мәдениетті құру жолында үлкен жұмыстар атқаруға тура келеді. Тек бірігіп, бір-бірімізді хабардар ете отырып, салмақты нәтижелерге қол жеткізе аламыз, деді құттықтау сөзінде қор жетекшісі Әлия Назарбаева. Астанада 100-ге жуық отбасында отын жоқ, тоңып отыр. Елордада мұндай отбасылар бір емес, бірнеше. Алған жалақысы жалдамалы пәтерінен ауыспайтын жанұяларға жомарт жандар көмекке келді. 100 тоннаға жуық көмірді тұрмыс тауқыметін кешіп жүрген көп балалы аналар мен жалғызбасты қарияларға тегін берілетін бол. Тілшіміз Гүлназия Жалғасқызы қоғамдық қор өкілдерімен бірге көмір базасына барып қайтты. Гүлнар жалғыз басты ана, сал ауруына шалдыққан екі баланы өзі бағып қағуда. Мына тар бөлмені 33 мың теңгеге жалдап келеді. Күнделікті табатын табысы нан шайдан аспайды екен. Тіпті оның өзі бір күн бар, бір күн жоқ. Өзен көрі отанды, сол жалғыз басты анан, сіздерді сол көмегін сол продукта жағынан болса. Өздерін ақша, өздеріне кетіп отыр. Сондай-ақ жасана күн суытса үйі аңырап кететін айтады, ал көмір алуға қаражаты жоқ. Сол себепті бір бөлмеде бүрсен қағы балаларға қалың киім кигізуге мәжбір боламын дейді. Оған қарамастан балалары қыс бойы ауырып шығады екен. Вот уже четвертый год. Біздің қоғамдық қор мұқтаж отбасыларға тегін отын берумен айналысады. Біз ең алдымен жалғыз басты аналар, көп балалы отбасы және де сал ауруына шалдыққан балалары бар жанұяларға тегін таратамыз. Әр отбасыға 2-3 тонна көмір апарып береміз. Ол қыстан аман шығуға көмек болады. Биыл Астанада қоғамдық қорының көмегімен жағдай төмен 50 отбасыға 100 тонна көмір тегін таратылмақ. Бүгінде дәл осындай бір отбасыға біз 2 тонна отынды тегін жеткізетін боламыз. Сәтін салып, көмірді бірінші жалғыз бастана Гүлнардың үйін алдына апарып төктік. Үш айға жететін отынды көрген жас ананың қуанышында шек жоқ. Тіпті мұндай жақсылықты күтпегенін айтады. Көп жем бер осындай көмекті ешкім маған берген емес, сондықтан аздап қысылып тұрмын да сөйлеуіме. Осындай көмекті бірінші рет көріп тұрмын. Бұл көптен көп рахмет. Айта кетсек, Астана бойынша 100-ге жуық отбасы отынға мұқтаж. Алайда бәрін қамтамасыз ету мүмкін емес. Өйткені жомарт жандардың берген ақшасы тек 50 отбасыға ғана жетіпті. Дегенмен тағы да демеушілер табылса, қалған жанұяларда қысты тоңбай өткізеді, дейді қоғамдық қор өкілі. Гүлназия Жалғасқызы, Қайрат Қалиянбеков, басты жаңалықтар. Қазақтың қаракөз қыздары талақтың құрбанына айналып, қор болуда. Дінді бүркеніп, арам пиғылымен оларды адастырған кімдер? Айласын жүзеге асыру үшін өздері неке ғиып қалауынша ойнап күліп, кейін өздері талақ айтып кетеді екен. Сұрақ сол, бірінің ажырасқан қызын лезде екінші салып, қор қылатын көрінеді. Бір әпшелермен танысам мен, сол әпшелермен квартираға шақырады. Өзін туған анасынан көшедегі көрінген біреудің етегі көлденең біреудің пәтер жалдап тұрып, бұны не түлен тұртты? Қазіргі қоғамдағы бұл жаңа азаматтық болсын, басқа да болсын, осы ойнастықтың барлығы осындай жаңағы өмірге жеңіл қараудан туындап жатыр ғой. Ата-анаңды қайтесің, өзіміз үйрене берейік, сосын артынан біле жатар деп. Куәлік етуге олар бізге дінде бар уәли деген. Уәлилік жасауға бізге қақысы жоқ дейді, олар намаз оқымайды өйткені дейді. Маған талақ-талақ деп үш рет айтты да, содан кейін мен сол квартирада қалдырып кетті. Бетіме айтты да кетіп қалды. Енді осының барлығы әшкере болғаннан кейін ол қызға жаңағы SMS арқылы талақ жібере салған. Мінекей, анадан рұқсатсыз кеткен қыздың барлығының алдында күтетін осы тағдыр. Көшедегі Айбек, көшедегі Сайбек, ол ешкімге не емес. Ол діннен де көруге болмайды, басқадан да көруге болмайды. Атам қазақ, қызға 40 үйден тыю деген. Күән қайда сенің, көгерін қайда десек, менің иығымда екі періште, оның иығында екі періште, төрт періште бізде куә бар ғой дейді.
Талақ айтатындар кімдер? Жатағымның жетегінде кеткендер ме, әлде секта өкілдер ме? Оны сарапшылар айтатын болады. Әйтеуір нәпсіқұмарлықтың діннің атымен жасыратындар туралы көріңіздер. Бүгін жаңалықтардан кейін пендеміз ғой ток-шоуын өткізіп алмаңыз. Басы жаңалықтардың қоржына келіп түскен ақпараттар осы эфир кезегі пендеміз ғой ток-шоуында бірге көрейік.